Қайырлы күн, Қызылорда, ағайын, армысыз, есен сау, бармысыз, теледидарды қосып, бізді тосып отырған көрерменге бүгінгі күннің берері молынан болғай дейміз. Сейсенбідегі шығарылым расында қызыққа толы болмақ, себебі бүгінгі телемәзірде қызықты деректе, әуезді ән, сүбелі сұхбатта бар. Және біздің ұжым сіздерге сапалы дүние ұсынуға сақадай сай, ендеше хабарымызды бастаймыз. Біз келі эфирге қайта оралды, хабарымызды әрі қарай жалғаймыз. 21-ші ғасыр жаһандану заманы, тиісінше технология көзілеспес жылдамдықпен дамып келеді. Тіпті техника тамашасынсыз тіршілігіміз тұралап қалады. Озық технология телевизия саласында да айналып өткен жоқ. Көгілдір экрандағы сапаны арттыру үшін елімізде бірқатар тың жобалар жүзеге асып жатыр. Мәселен, Қазақстанда аналықты телехабар таратуды цифрлы форматқа көшіруді қолға алған болатын. Жалпы бұл бағыттағы бастамалар 2018 жылы бастау алып, өңірлер цифрлы хабар таратуды бастаған еді. Міне енді цифрлы форматты пайдаланушы халықтың деңгейі 92%-ан асты. Енді аналықты хабар тарату 2025 жылы тоқтатылмақ. Ал аналықты телехабар таратуды ысырып келе жатқан цифрлы телевизияның ұтымды тұстары қайсы, сюжетке кезек берейік.
Теледидар бұл ақпарат таратудың маңызды құралы, және әрбір азаматтың конституциялық құқығы болып табылады. Цифрлық хабар тарату бұл ақпараттар ағыны мен қазақстандықтардың өмір сүру деңгейін ашықтап көрсетудегі ең тиімді қадам. Цифрландыруға көшу қоғам мен қазіргі заманғы технологиялардың даму динамикасын көрсететін ең маңызды техникалық, әлеуметтік, мәдени, экономикалық және саяси мәселе десек, артық айтқандық емес. Аналогты және цифрлық телевизия арасындағы айырмашылық неде? Аналогты телехабар таратуда сурет пен дыбысты беру үшін аналогты электр сигналы қолданылады және бір жиілікке бір арна бекітіліп беріледі. Аналогты хабар тарату телевизия пайда болғаннан бері қолданылып келеді және оның айқындығы түсі мен дыбыс ағынының амплитудасының жиілігі және фазасының тез өзгеруімен ұсынылады. Сигнал үздіксіз диапазонда өзгеріп отырады және сыртқа әсерге бейім. Нәтижесінде кескін көп бұрмалануы мүмкін. Егер сигнал тым алысқа берілсе, онда кескінде жарқылық, қар пайда болып, сурет бұзылады және басқа да кемшіліктер пайда бола бастайды. Қазір көптеген фильмдер мен телехабарлар цифрлық пішімде түсіріледі. Өйткені аналогты пішімде телевизия кескінімен дыбыстың ерекше эффектілерін толық жеткізе алмайды. Сондықтан аналогты телевизия іс жүзінде әбден ескіреді. Өйткені ол бүкіл әлемде енгізіліп жатқан цифрлық хабар тарату жүйесінен барлық жағынан қалыс қалды. Цифрлық телевизияға көшу теледидар әлемінде жаңа бағытқа жол ашты. Ол іс жүзінде кейінгі ұрпақтың ұялы байланысымен тығыз байланысты. Телевизия бағдарламаларын бөлме ішінде де, жүріп бара жатқан көлік ішінде де, мобильді құрылғыларға да қабылдауды қамтамасыз етеді. Сондай-ақ цифрландыру шағын елді мекендердің тұрғындарына аналогты пішімдегі 2-3 телеарнаның орнына цифрлық 15 телеарнаны қабылдауға мүмкіндік береді. Сонымен бірге оларды таратуға кететін электр энергиясының шығынын едәуір азайтады. Бұл тәсіл телевизиялық хабар тарату қызметтерінің сапасын айтарлықтай жақсарта алады. Цифрлық телевизиялық хабар таратуды дамыту қолжетімді бағдарламалар санын күрт көбейтуге, елдің барлық тұрғындарына ақпараттық ресурстарға тең қол жеткізуді қамтамасыз етуге, телехабарлардың кескіні мен дыбысының сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Цифрлық хабар тарату. Бұл сигнал беру жылдамдығы жоғары жаңа буын телевизиясы. Ол көптеген мүмкіндіктер мен қызметтерді ұсынады. Көп арналар, сурет пен дыбыстың үздік сапасы, электрондық пошта, мультимедиалық қосымшалар, радио, батырманы бір басу арқылы экранға шығатын электрондық хабарлар бағдарламасы. Субтитр тілін таңдау және басқа да көптеген жаңалықтар. Цифрлық сигнал кедергіге төзімді және көрерменге, тіпті ең алыс елді мекендерге өзінің бастапқы түрінде шу мен бұрмалаусыз жетеді. Қазақстандықтар отандық телеарналарды цифрлық сапада және ай сайынғы төлемсіз облыс орталықтары мен Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларында 30-ға жуық, ал өңірлердің елді мекендерінде кем дегенде 15 телеарнаны көре алады. Телеарналар екі тілде, орыс және қазақ тілдерінде ұсынылады. 2025 жылға қарай цифрлық эфирлік телевизия мен Қазақстан Республикасы халқының кем дегенде 98%-ын қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Ешкімге тиесілі емес аумақтар бұл ешбір мемлекеттің меншігінде емес жерлер. Мұндай жерлерді ертеректе Terra Nullius деп атаған. Terra Nullius Рим құқығынан шыққан латын тілінен аударғанда даулы жер деп аталады. Термин халықаралық құқықта егер аумақ ешбір мемлекеттің меншігінде болмаса, немесе мемлекет осы аумақтан бас тартқан болса қолданылады. Бұл термин 18-ші ғасырдан 20-ші ғасырдың басына дейін еуропалық отарлауда үлкен рөл атқарды, өйткені Terra Nullius аз халқы бар немесе ешбір державаға жатпайтын аборигендер қоныстанған жер деп жарияланды. Бұл оны өз кезегінде кез келген еуропалық державаның жаулап алып отарлауына болатынын білдірді. Бертавель ауданы 2060 шаршы шақырымды құрайтын жер ешкімнің меншігінде емес. Ол Судан мен Египет шекарасында орналасқан. Бір таңғаларлығы екі елде Бертавельді өзінікі деуден үзілді-кесілді бас тартып, бір-біріне сенің жерінде өмен келеді. Бұл аймақ 19-шы ғасырда Африканың екі елінде отарлаған британдық саясаттың кесірінен осындай қиын жағдайға тап болды. 1898 жылға қарай британдықтар Египет пен Судан арасындағы шекараны 22-ші параллель бойымен кесті. Алайда 1902 жылға қарай Британия бір жақты тәртіппен жерді Мысырға және тағы бір аймақ Халиба шүпір үшін Суданға беруге шешім қабылдады. Мысырлықтар бұл шешімге қатты наразылық танытты, өйткені бір кездер оларға тиесілі шүпір үш мұнайға бай және құнарлы жер болатын, ал Бертавель болса құрғақ шөлді ала.
1995 жылы ұзаққа созылған шекаралық қақтығыстардан кейін Мысыр Халайбаны қайтарып алып, Бертавильді Суданға берді, бірақ бұл аймақ ешкімге қажетсіз болып шықты. Ал қазір онда өмір сүру қауіпті және адам тұрмайды. Горния Сега, Сербия мен Хорватия шекарасында орналасқан орманды жер небәрі 7 шаршы шақырымды алып жатыр. Югославия мемлекеті ыдырағаннан кейін аймақ иесіз қалды. Ал жаңа тәуелсіз мемлекеттер арасындағы шекара дауы содан бері толастаған жоқ. 2015 жылы чех белсендісі Вит Этлич сол жерде виртуалды мемлекет құрып, әртүрлі елдерден келген 30-тан астам адамға азаматтық берген. Соған қарамасан, Хорватия мен Серб шекарашылары ешкімді ішке кіргізбей, аймақ бос күйінде қалып отыр. Антарктидадағы Мэри Берт жері 1959 жылы конвенция бойынша Антарктида ешбір мемлекет меншігіне жатпайды, онда тек ғылыми қызметке рұқсат етілді. Алайда көптеген мемлекеттер оған дейін Антарктиданы бөліп алуға тырысты. 1951 жылы Жапония аумақты иелену құқығынан бас тартқаннан кейін бұл жер жалғыз даулы аймаққа айналды. 1959 жылға дейін ақ жерді өз меншігіне алуға тырысқан. Қазір Мэри Берт ленд аумағында танымал екі станция бар. Солардың бірі ресейлік Русская болса, екіншісі америкалық Берт станциясы. Екі тарапта болашақта секторды елену үшін күресуге дайын екендіктерін алға тартады. Батыс Сахарасы. Африканың солтүстік батысындағы 26800 шаршы шақырым аумақ. Жаңа Зеландия, Италия немесе Ұлыбританиямен салыстыруға болады. Ауданның 96% сусыз аймақ болғанымен Батыс Сахара мұнайға, темірге, фосфорға бай. Сондықтан бұл жерді емдену үшін көршілес елдер арасында күрес жүріп жатыр. Марокко мен өзін-өзі жариялаған Сахара Араб Демократиялық Республикасы елдері бұл аумақты өз меншігіне алып қалуға тырысуда. Скарборо бұғазы оңтүстік Қытай теңізіндегі 150 шаршы шақырым аумақты алып жатқан екі арал мұнай мен газға бай, сондықтан бұл жерде Қытай, Вьетнам, Филиппин, Малайзия, Бруней және Тайвань таласуда. Аралда адам тұрмайды, ресми түрде Скарборо ешкімге де тиесілі де емес. Дегенмен Қытай бұғазды жүзінде өзі меншікке алмақшы. Әскери кемелер аумақты күзетіп, бөгде адамдарды жібермейді. Қытай халықаралық сот шешімдері мен көршілерінің наразылықтарын елемей, оны 13-ші ғасырда Қытай теңізшілері ашқанын алға тартып отыр. Иә, әркімнің өз үлесі бар, сол себепті байтақ даламызда бағалай білейік. Ал әнеміне дегенше қонақжай төрімізге мәртебелі мейманымыз да келіп жайғасты. Біз бүгін салық саласындағы жаңашылдықтар жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Ендеше студия қонағымен таныстырып өтейін. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті басқарма басшысының орынбасары Еркебұлан Әбдікеров. Студиямызға қош келдіңіз, қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді соңғы күндері сіздердің енді салық саласындағы қызметкерлердің қатысуымен үлкен акциялар, жобалар жүзеге асып жатыр. Енді оны барлық біздің көрермендеріміз көрді деген ойдамыз. Енді осы себепті қазіргі таңда салық саласындағы атқарып жатқан жұмыстар жайында айтып бастасақ әңгімемізді. Иә, бізде қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бізде мына салық және кеден саласындағы көрсетілетін мемлекеттік қызметтер туралы мына мемлекеттік кірістер органымен бекітілген жол картасы бар. Жол картасында, яғни салық төлеушілерге сапалы қызмет көрсету мақсатын арттыру және соны насихаттау мақсатында бекітілген. Иә, оған сәйкес біз өткен жолы Арай Сити Мол қала орталығындағы ойын-сауықтыру орталығында үлкен шара өткіздік. Осы шараның бастамасы есебінде ол жерде осы салық және кеден саласында көрсетілетін мемлекеттік қызметтер бойынша цифрланып жатқан қызметтер туралы айтып жатырмыз, халыққа таратып жатырмыз. Сонымен қатар мобильді қосымшалар қазіргі көрсетілетін қызметтерді цифрландыру бойынша. Ең басты жасалып жатқан жұмыстар айтылып жатыр ғой. Иә, сол жасалып жатқан жұмыстар бойынша сол жерде жеке қабылдау өткізу және жаңағы сауда ойын сауық орталықтарын таңдау себебіміз ол жерлерде біздің кәсіпкерлеріміз көптеп шоғырланған. Вот соларға бәріне жеткілікті болу үшін салық кодексіне енгізіліп жатқан өзгерістерді де сол жерде насихаттап түсіндіріп жатырмыз. Және шара барысында викториналық сұрақтар қойып, сол жерде жауап берген тұлғаларға арнайы сыйақыларын беріп, қызықтыру мақсатында келушілерді сол жерге шараға қатысушыларды тарту мақсатында сөйтіп ұйымдастырып жатырмыз. Одан кейін кеше Жібек жолы сауда орталығында өткіздік. Сонымен қатар жеке тұлғаларға да қатысты салық заңнамасына енген өзгерістер бар. Соларды да нақты түсіндіру мақсатында орталық халыққа қызмет көрсету орталығының ішінен де бір үш аптадай
бұрышымыз ашық тұрды. Салық және кеден саласында қызмет көрсету бұрыштары. Ол жерде де тиесілі сұрақтарын қойып, жауаптарын алып, біраз халық ол жерден де жақсы кеңестер алды. Енді жалғы жоспарымыз онымен тоқтап қалған жоқ. Кеше жалғасын тауып, жолда қабылдау акциясын өткізіп жатырмыз. Ол жерде де жолдың бойындағы шағын магазиндеріміз бар, дүкендеріміз. Сондай-ақ сауда орталықтарының ішінде де орналасқан шоғырланған кәсіпкерлеріміз тиісті кеңестерін алып жатыр. Ол жерде де бақылау касса машинасына байланысты және осы сөзімнің басында айтып өткендей цифрланып жатқан мемлекеттік қызметтер қазір халыққа қызмет көрсету орталығына да, кірістер органының ғимаратына да келмей ақ мобильді қосымшалар арқылы алуға болатын қызметтерді сол жерлерде түсіндіріп жатырмыз. Одан соң Айтбек сауда орталығы, ол жерде де халық жақсы шоғырланған кәсіпкерлеріміз, ол жерде де осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Өзіңіз жоғарыда айтып өттіңіз ғой, цифрландыру бұл жерде ең басты рөл атқарып отырған. Айтыңызшы, қазіргі таңда осы сіздердің департаменттен тікелей халыққа көрсетілетін қызметтердің бір қанша пайызы цифрлы электронды форматқа ауысты? Енді қазіргі таңда барлық қызметтер, бізде қазір көрсетіліп жатқан мемлекеттік қызметтердің 99% қазір электронды түрде алып жатқан қызметтер. Салық декларациясын тапсыруда қазір салық төлеушінің кабинеті арқылы ол да тапсырылып жатыр. Одан бөлек қазір мобильді қосымшалар, е-салық азамат, е-салық бизнес деген мобильді қосымшалар бар. Олар арқылы да қазір декларацияны тапсыруға болады, бақылау касса машинасының рөлін де атқаруға болады. Сонымен қатар, е-салық азамат деген мобильді қосымша бойынша, көлік, мүлік, жер салықтары бойынша да қарызы бар жоқ екендігі туралы ақпараттарды сол жерден көре алады. Және артық төленген сумалар болса, өздерінің жеке шоттарына қайтарып алуға да сол жерде мүмкіндік бар. Сонымен қатар, жалпыға бірдей декларациялау бойынша 270 нысанды қазір салық есептілігін тапсыруға тиісті қазір міндеттелген тұлғалар бар. Соларда сол е-салық азамат мобильді қосымшасы арқылы салық декларацияларын тапсыруға толық мүмкіндік бар. Ол жерде кірістер органына немесе басқа да қызмет көрсету орталықтарына сандалмайды. Тек байланыс жақсы ұстайтын, интернет жақсы тартатын жерлерде телефон мен смартфон арқылы жібере береді. Уақыты да ұтымды пайдаланады, өте тиімді. Қолданыс базасы артып жатыр ма? Әрине, қазіргі таңда е-салық азамат мобильді қосымшасына 30 000-нан астам, 35 000-ға жуық қазір осы облысымыздың тұрғындары тіркелген, қолданып отыр. Ал е-салық бизнес деген жаңа мобильді қосымшамыз, ол мына біздің жеке кәсіпкерлерімізге арналған, арнаулы салық режимін қолданатын жеке кәсіпкерлеріміз, оған да тіркеліп отыр қазір, оның да тіркелу үлесі қазір жақсы. Кәсіпкерлеріміздің 30-40%-ға қазір жақындап қалды, биыл жаңа ғана басталған қосымша ғой. Енді кәсіпкер демекші, соңғы кездері арамызда кәсібін ашып, оны дөңгелетіп, нәпақасын тауып отырған қара көздеріміз артты. Бұл әрине қуанышты жағдай. Бұған енді тиісінше кассалық машиналар қою бар, кассалық аппараттарды қою бар. Бұл бағыттағы жұмыстар қалай атқарылып жатыр және түбіртекті талап етуге деген біздің тұрғындардың бір құлқы қаншалықты? Және де қателеспесем, осы жуырда ғана азаматтық бақылау түбіртекті талап етпейтін үлкен акция болып өтті. Оның нәтижесі қандай болды, осыған тоқтау дұрыс айтасыз. Мынау қойып отқан сұрақтарыңыз өте орынды. Біз қазір осы халықтың алдына шығып, осы насихат жұмыстарына жол картасының бекітілу себебі де осы қабылданып жатқан акциялар, қабылданып жатқан мына жаңа бағдарламалар бар, вот соларды халыққа жеткізу. Енді мен ретретіме тоқталып өтетін болсам, бірінші бақылау касса машинасы бойынша. Бұл жерде бұған дейін бақылау касса машинасы пост терминал болды кезінде, өздеріңіз білесіздер. Вот оның бәрі қазір уже ескіріп қалды. Одан бері қарай қазір мобильді қосымша шықты. Телефонға рекассы бар. Вот сондай бір жары операторлар өздерінің неше түрлі өнімдерін шығарып ұсынды. Енді қазір сол шығарылған мобильді қосымшалардағы берілетін түбіртекте чек деп айтамыз ғой жалпақ тілмен. Вот сол жерде тек сатушының ғана жеке данныйлары көрінетін, жеке мәліметтері, яғни жеке сатушы пәленше үйіп түгенше соның жеке сәйкестендіру нөмері ғана көрінетін. Ал енді қазіргі таңда міне осы биылдан бастап қолданысқа еніп, осы 15 қыркүйекке дейін бізге тапсырма беріліп отыр, осы кәсіпкерлердің бақылау касса машиналарын
қайтадан бағдарламадан өткізу қажет. Ол жерде көрінетін нәрсе, жеке тұлға мысалға кәсіпкерден барып затты сатып алды. Мен именно сол кәсіпкерден жеке барып сол сатып алған затымды дәлелдеу үшін астына мен жеке данныйымды енгізіп бердейм. Жеке мәліметтерім өзім жасенімді айтам. Сол жерден чекке сатушы сатып алған тауардың түрлері, содан кейін мен сатып алғандығымды растайтын мен да жеке мәліметтерім көрсетіледі. Бұның енгізілу себебі бұрын мына үлкен кәсіпорындарымыз осы түбіртекті жинап келетті, мына неден өткізеді. Сол кәсіпорынға барады да, мен осындай затты сізден сатып алдым, осыған маған шот фактура жазып беріңіз дейді. Соны алады да, ол өзінің шығысына тігеді. Мен осындай табыс табу үшін осы міне мына заттарды мына кәсіпкерден сатып алып, шот фактурасы тұр, осындай шығын жасадым деп тігеді. Вот сол жерге қазір чекті жинап, шот фактураға жүгінбей-ақ, жаңағы бір түбіртекпенен шығысқа жатқыза береді қазір. Өйткені сол жерде көрсетілген мәліметі тұр, сатқан адамдікі, сатып алушынікі. Бұл енді көлеңкелі экономиканың да алдын алуға үлкен септігін тигізеді. Себебі бұрындары шығысқа жатқызатын уақытта ол мен сатып алған чек бола ма, сіз сатып алған түбіртек пе, белгісіз, оның бәрін жинақтайды да, кімдікі болса да бәрібір жинақтап келеді де шот фактура жазып алып жатқызатын еді. Ал қазір олай болмайды. Шот фактураның қажеті жоқ, уже чектің өзі қағаз басылықтан да араласың, сол бір түбіртектің өзін сіз шығысыңызға жатқыза беруге болады. Сол үшін біздің мына қаладағы кәсіппен айналысып отқан кәсіпкерлеріміз осы бақылау касса машиналарын қайтадан бағдарламалардан өткізуге тиіс қазір 15 қыркүйекке дейін. Ал егер 15 қыркүйектен кешіккен жағдайда мына кассовый аппараттарына қызмет көрсететін орталықтар бар ғой, вот солар сол ары қарай қызмет жасауды тоқтатады. Енді ары қарай жаңағы түбіртек талап ет акциясы бойынша тоқталып өтетін болсақ, бұл жерде де жеке тұлғаларымыз әр магазиннен барып, кез келген магазиннен сауда жасаған түбіртегін талап ете алады. Ал егер ол талап еткенге түбіртекті бермеген жағдайда Вайпон деген программа бар, сол Вайпон кешбек программасы арқылы түбіртектің бермегендігі туралы не бере алады, өтініш бере алады. Сол арқылы біздің мобильный приложение арқылы біздің салық органдарына, кірістер органдарына ол өтініш болып түседі. Сол бойынша біздің орган тексеру жүргізеді. Расталған жағдайда көрілетін әкімшілік шаралары бар, ол тиісті шарасы қолданылады. Кешегі енді акцияның жобасы аясы бойынша бір заң бұзушылықтар анықталды ма? Бір чекті талап еткен кезде бермей қойған немесе? Иә, бұған дейін бізде 264 хабарлама түскен, оның 56-сы расталмаған, 208-і расталып, әкімшілік шаралар көрілген. Яғни бұл жерде акция болғаннан кейін 208 адамға расталғаны туралы хабарлама бар ғой, уже келіп түсті, әкімшілік шара көрілді. Содан кейін 1000 теңге көлемінде телефон нөміріне сыйақы беріледі. Сонымен қатар қазіргі таңда бір түрлі декларациялар қабылданып жатыр. Енді осыған тоқтау өтіңізші, қандай декларациялар бар? Қабылданып жатқан декларациялар негізінен өзіңіз білесіз, жалпыға бірдей декларациялау деген тапсырма берілді. Соған сәйкес бізде қазір баяғы мемлекеттік қызметкерлердің 230-шы форма тапсыратын декларациясы, былтырғы жылы 250-ші форма тапсырдық. Одан кейін қазір сол мемлекеттік қызметте жүргендер және оған теңестірілгендер түрлі статустары бар өзінің, соған сәйкес 270-ші нысанды декларация тапсырып жатыр. Ол бойынша да түсіндіру жұмыстары барлық жерде де жүргізіліп жатыр, жалпы әлеуметтік желілерде де. Сонымен қатар өзіміздің кірістер комитетінің, кірістер департаментінің, кірістер басқармасының, жалпы кірістер органының әлеуметтік желілердегі парақшаларында да түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Және өздеріңіздің осы жергілікті телевидениелер арқылы да ақпараттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр оған байланысты. Түсінікті. Енді өзіңізбен бірге осындай QR кодтарға келген екенсіз, мен түсіндіріп берсеңіз енді. Енді бізде мына жерде мынау мемлекет кірістер басқармасы, жалпы Қызылорда қаласы бойынша осы QR кодты сканерлеген жағдайда осы кірістер органы бойынша
Оның ішінде біздің Қызылорда қаласы бойынша кірістер басқармасынан көрсетілетін мемлекеттік қызметтер туралы видеоролик арқылы ақпарат алуға болады. Бұл қазір біздің қаламызда бірнеше халық көп шоғырланатын сауда орындарында орналастырылды. Сол жерлерден де телефонмен, қазір мобильді қосымшамен, кез келген смартфонның камерасын ашса болды, камерасымен сканерлесе, соның ішінен біздің кірістер органының YouTube каналына тікелей өту арқылы сол жерден видеоролик арқылы біздің көрсететін қызметтеріміз туралы толық ақпарат ала алады. Сонымен қатар жаңа бір жаңалық деп айтуымызға да болады. Қазіргі таңда мына көлеңкелі экономикаға қарсы кәсіпкерлердің жеке QR кодын орнату жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Жеке кәсіпкерлердің QR коды. Бұл біздің КГДГОВ сайты арқылы кәсіпкерлер өзіне шығарып алады. Ол енді ол кәсіпкердің өзіне жүктелген, ол өзінің мемлекетке салық төлеуші ретінде өз-өзін салық төлеу мәдениеті бойынша әркім өзіне шығарып алып, кассаға бақылау касса машинасы тұратын болса, соның жанына осы QR кодты орналастыру қажет қазір. Бұл не үшін керек? Бұл бізге тұтынушылардың құқығын қорғауға. Мына QR кодты сканерлесе, мобильді телефон арқылы, смартфон арқылы, оның ішінен кәсіпкердің жеке данныйлары көрінеді, мәліметтері, яғни аты жөні, ЖСН-і, айналысатын қызметінің түрі, сонымен қатар лицензияланған қызмет түрі бар ма, жоқ па, сол да көрінеді. Сосын ол кәсіпкердің әрекеті туралы. Әрекетті немесе былай ғой, қазір құқықтары ғой бар өзі. Әрекетсіз немесе әрекетті деген салық төлеушілер бар, үш топқа бөлеміз. Сонымен қатар қызметін тоқтатып қойған. Қазір базардың ішінде бір кәсіпкерлеріміз тұруы мүмкін. Қызметін тоқтатып қояды, бірақ жұмыс жасап тұр өзі. Әрекетсіз салық төлеушілер тізіміне енген, бірақ жұмыс жасап тұруы мүмкін. Вот солардың әрекетіне біз нақты баға береміз. Барынша көлеңкелі бизнестің алдын алу болдырмау және тұтынушылардың құқығын қорғау мақсатында қабылданып отқан бұл да бір жаңалығымыз. Түсінікті. Енді Еркебұлан мырза, сұхбат барысында біраз ақпарат айтылды. Ең бастысы біздің экран алдына жайғасқан, біз тамашалап отырған кәсіпкерлер болса, 15 қыркүйекке дейін кассалық аппараттарыңызды қайта бағдарламалаудан өткізулеріңіз шарт. Есте сақтаңыздар. Ал Еркебұлан мырза, жасап жатқан жұмыстарыңызға береке берсін деймін, табыс берсін деймін. Студиямызға келіп осындай халыққа, кәсіпкерлерге керекті ақпарат айтқаныңызға алғыс айтамыз. Аман сау жүздескенше. Рахмет. Кешкі оралырма махаббат ескі, еркелеген тәтті ерке қыз, айырмаса болар етесті. Бақ болсын деймін басыңа, шығайық таудың басына, ғашықтың жанын ғашықпын, қап-қара бір шашыңа. Қоңырауды шала беремін, сені еске ала беремін. Ауылдан көшіп кетсең де, ескі үйімге бара беремін. Бақ болсын деймін басыңа, шығайық таудың басына, ғашықтың жанын ғашықпын. Қап-қара бұйра шашыңа.
Сен қолдасаң талабым шабар. Оралсаң шын жүрек сенде иді. Хабарымыз жалғастырамыз. Дамыған технологиялық қарқын үдеткен шақта тіршілігімізді техника селестету мүмкін болмай кетті. Бұл ашы да болса шынды, қал егер көз жеткізгіңіз келсе, бірақ күн әлеуметтік желілерсіз, смартфонсыз өмір сүріп көріңіз. Сонда техникаға деген қаншалықты байланғанымызды сезінер боларсыз, қиын е. Өйткені кімнің киіміңізді жуатында алыстан хабар алдыртып, жаңалықты жеткізетінде гаджеттер. Әрине, салық технологияны тиімді пайдалана алсақ игі, алайда бүгіндері сымсыз құрылғыға жіпсіз байланған жас ұрпақ бар, оған тағы телефонға түрлі ойындарға ом алған бүлдіршіндерді қосуға болады. Ойындарға тәуелділікті ғалымда лудомания деп атайды екен. Қызығы ол тек ересектерде ғана емес, балаларда да болуы мүмкін. Дәрігерлер болса, лудомания баланың дамуына физикалық та, психикалық та зиян келтіретінін айтып дабыл қағуда. Осы орайда біз қадірменді көрермен баланың ойындарға тәуелділігін қалай байқауға болатын турасында ақпарат әзірлеген едік. Экранға зер салыңыздар. Баланың қандай әрекетінен оның компьютерлік ойындарға тәуелділігін көруге болады. Бала басқа нәрселерге қызығушылығын жоғалтады. Егер балақай ойындармен қатты әуестеніп кетсе, ол оған көп уақытын жұмсай бастайды. Сол үшін оның қызығушылықтары мен хоббилері жайында қалады. Бұрын соңды ол сурет салып, жиі далада серуендегенді жақсы көрсе, яки теледидардан жануарлар жайлы бағдарламалар қараса, қазір тек компьютердің алдында отырады. Бұл оның видео ойындарға тәуелді бола бастағанын көрсетеді. Ал компьютер немесе смартфон жоқ кезде немен айналысатынын білмейді. Ол жайдан жай үйдің ішінде сандалып жүреді. Бір істі бастаса аяғына дейін жеткізбейді. Ол ойын ойнау уақытын бақылай алмайды. Сіз оған жарты сағат ойнауға рұқсат бердіңіз, ал ол қалай бір емес бірнеше сағат өтіп кеткенін байқамай қалды. Егер бұл жағдай өте жиі қайталанса, ол тәуелділіктің бір белгісі болуы мүмкін. Бала байқамай қалғанын айтып ақталатын болса, оның компьютер алдында отыру уақытын өзіңіз бақылаңыз, немесе компьютер нақты уақытта соң автоматты түрде сөнетін етіп қойыңыз. Оның көңіл күйі құбылмалы болып кетеді. Баланың мектептен көңіл күйі жоқ болып келгенін байқадыңыз. Алайда ол компьютерге ойнауға отырып еді, көңіл күйі бірден өзгеріп кетті. Ол сергек әрі көңілді бола түсті. Басқа да тәуелділіктер кезіндегідей көңіл күйдің бұлай бірден өзгеруі нақты нәрседен қанағат алу сезімімен байланысты. Ойын ойнау мүмкіндігі болмаса, баланың көңіл күйі түсіп, өзін жайсыз сезінеді, сондай-ақ агрессивті бола бастайды. Бала кенеттен араласатын ортасына ауыстырады. Кішкентайыңыз ойындармен қатты әуестеніп кетсе, ойындарды түсінбейтін адамдарға қарағанда өзімен пікірлестерді іздей бастайды. Оның жаңа шынайы немесе виртуалды достары пайда болуы мүмкін. Ал бұрынғы достарымен араласпай кетеді, себебі олар оның қызығушылығын бөліспейді. Сондықтан ескі достарымен ішіп-сат, сондай-ақ бала көзбе-көз әңгімелесуге, адамдармен араласуға қызығушылығын жоғалтып, тек ойындағы достарымен ғана тіл табыса алатын болады. Үнемі ойын құрылғысын іздеп жүреді. Ойынға немесе жалпы процеске тәуелді болған жағдайда ол ойын ойнаудың кез келген мүмкіндігін іздеп отырады. Балаңыздың өзін қалай ұстайтынын бақылаңыз. Егер компьютерді сөндіріп тастасаңыз, оны жалғастыру үшін қолына смартфон алады. Смартфон болмаса ағасының, әпкесінің, тіпті келген қонақтың да телефонына жабыса кетеді. Үйінде ойын ойнауға тыйым салатын кей балалар компьютерлік клубтарда немесе достарының үйінде ойнайды. Бұл өз кезегінде сылау өтірікпен бірге жүреді. Мысалы, аулаға
ойнауға шығатынын, немесе мектепте қосымша сабақ болатынын өтірге айтады. Оның үлгерімі нашарлайды. Баланың мектептегі бағалары түрлі себептерден, соның ішінде тәуелділіктен нашарлауы мүмкін. Себебі бала үй тапсырмасын орындаудың орнына ойын ойнағанды жөн көреді. Тіпті сабақтың үстінде ойын ойнап отыруы, немесе сүйікті кейіпкерлері жайлы ақпарат іздеп отыруы мүмкін. Баланың күн тәртібі бұзылады. Бұған көбіне жасөспірімдер жолығады. Себебі оларды ата-аналары кішкентай бала секілді бақыламайды. Олардың тамақтану әдеті немесе ұйқыға жату уақыты өзгеруі мүмкін. Мысалы, бала ойынын үзіп жібермес үшін түскі ас ішпей отыра береді. Дана қазақ баланы бастан дейді. Бұл тіркестің астарына үңіле кетсек, үлкен мағына жатыр. Тал түзу өсін десеңіз, шыбық шағынан баптау керек емес пе? Міне, бала тәрбиесі де тура сол секілді. Алайда баланы бастан деген сөздің мән мағынасын көпшілік бірдей түсіне бермейді. Бірі балақайының тәлім тәрбиесімен түбегейлі айналса, енді бірі перзентіне жекіп жіберуге дайын тұрады. Бірақ психолог мамандар балаға кез келген ой қалған сөздерді айта беруге болмайтындығын айтады. Бұл сөздің сәбиіңіздің дұрыс емес, бұрыс бағытқа бейім болуына әкелуі мүмкін дейді. Ендеше назарларыңызға мамандар ұсынған балаға айтуға болмайтын сөздер тізбесін ұсынамыз. Сенің қолыңнан түк келмейді, әкел, өзім жасаймын. Мамандардың айтуынша, бұл баланы алдын ала сәтсіздікке балайтын көрінеді. Ол өзін ақылсыз және икемсіз сезінеді. Алдағы уақытта үлкендер тағы ұрсат деп жаңа бастаманы бастаудан қорқатын болады. Тағы да мұндайды байқасам, таяқ жейсің. Қалыптасқан дағдыға сай барлығы осы құрық қоқан оқымен шешіледі. Не әкесі, не анасы жазаны жүзеге асырмайды. Ал бала болса, босқа қорқақ болып өседі. Мұндай сөздер баланы ренжітіп, түсінспеушілік туғыздырады. Өз сәбиіңізді қорқытпаңыз. Бала белгілі жағдайда нені күтуге болатынын анық білуі керек. Ал үлкендердің кенеттен кеуі еш нәтиже бермейді. Мен саған дереу доғар дедім. Баламен бұлай дөрекі сөйлесуге болмайды. Кішкентайыңыз не білдірсе де ол сіздің балаңыз. Сіз қанша доғар дегеніңізбен ол қарсы шығып, жылап, үнсіз өз жайына кетіп тұйықталып қалады. Қысқасы қалай болғанда да бұл сөз қалауыңызға жеткізбейді. Сен мынаны түсінуге тиіссің. Бала бұл сөзіңізге кертартпа мінез көрсетеді, себебі бүлдіршіндер мұндай ақыл айтуды түсінбейді, сондықтан сізді тыңдамай ойын басқаға ауыстырады. Ал балаңыз сол сәтте беймаза, ренжулі не ашулы болса, сіздің сөздеріңіз тіпті қабылданбайды. Балалар бұлай жасамайды. Мұндайды жиі қайталайтын ата-ана балада белгілі бір стереотип қалыптастырады. Кейін есейген жігіт өз сезімін, іс-әрекетін лайықсыз деп ойлайды. Ал қыздар өзін ұқыпсызбын деп, үнемі бір нәрсеге көңілі толмай, өз-өзін кінәлайды. Түптің түбінде сіз бұл сөзіңізбен перзентіңіздің бойында тек сенімсіздік қалыптастырасыз. Менің денсаулығымды ойлашы. Аналар бұл сөзді балаларына жиі айтады, бірақ айтыла берген сөздің қадірі кетіп, шынында жағдайыңыз нашарласа, бала сіздің сөзіңізді әдетінше қабылдамайды. Ол бұл сөзіңізді тек оның тентек болмау үшін айтып отыр деп ойлайды. Жоқ, біз мұны сатып алмаймыз, ақша жоқ. Балаға бәрін қатар сатып алуға болмайтынын түсіндіру қиын, бірақ сіздің мұндай сөзіңізден егер ата-анасында ақша болса, дүкенді толығымен сатып алуға болады деген мағына шығады. Бала бұл сөзді дәл солай түсінеді, одан да мұндай ойыншық сенде бар. Көп тәтті жеген зиян деп басу айтыңыз. Я, түсіндіру әрқашан қиын, дегенмен бала ата-анасының неліктен мұны сатып алып бермейтінін түсіну керек. Ата-ананың балаға ең жиі айтатыны жұрттың баласы, салақ, ұншық, иттің баласы, оңбаған және тағы басқа. Мұндай белгілерді балаларға тағуға болмайды. Бұл баланың өзін бағалауын түсіріп, расымен сол атауларға сәйкестене бастайды. Балаңыздың бойына есті дүниелерді дарытқыңыз келсе, балаға өнерге баулыңыз мүмкін. Перзентіңіз әлемге әйгілі өнерпаз болып қалар. Өнер демекші күні кеше күміс көмей әнші, халық қаһарманы, Тарлан сыйлығының иегері Роза Бағланованың 100 жылдығына арналған Әдемау атты облыстық әншілер байқауы өтті. Ал біз қадірменді көрермен өз кезегімізде ән байқауының жеңімпазын студиямызға шақырған болатынбыз. Ендеше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта мәдениет және өнер ардагерлері бақ сынаған сайыста бас жүлдені жеңіп алған Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі төсбелгісінің иегері Мәдина Ералиева атындағы мәдениет үйінің әдіскері Ләйлә Насымханова. Студиямызға қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы күн, құрметті көрермендер, қайырлы күн, Мақсат. Енді сізді әуелі
жеңісіңізбен құттықтап кетейінші. Құтты болсын бас жүлдеңіз. Құтты болсын дейміз. Рахмет. Әуелі сұхбатымызды сайыстан бастайық. Сайысқа кімдер қатысты, талаптар қандай болды? Әңгімемізді осыдан өрбітейік. Негізі халық қаһарманы Совет одағының халық әртісі атағын алған біздің аңыз адамымыз, апамыз, әнші, керемет әнші Роза Тәжібайқызының 100 жылдығына байланысты облысымызда түрлі шаралар өтті. Соның ішінде жаңағы республикалық байқау өтті. Одан кейін мына қаламыздың қақ ортасында орналасқан орталық алаңда Роза Тәжібайқызына арналған ескерткіш болды. Енді мынау Жаңақорғанда өткен әдемау атты мәдениет және өнер ардагерлерінің байқауы міне соның жалғасы деп білемін. Енді сайысқа келетін болсақ, мәдениет және өнер ардагерлері арасындағы сайыс қой. Оған мен былайша айтқанда дайындықпен бардым. Себебі жаңа айтып кетейін, мен өзім өнер қызметкерлері мына Нартай Бекежанов атындағы театр бар емес па, соның негізін қалаушы менің атанам Насымханов Ораз және Масина сәні мәдениет қайраткері, осындай қайраткерлердің отбасында дүниеге келген адаммын. Сондықтан да болар мына Роза апамыздың әндерін кішкентай кезімізден естіп құлағымызға әбден сіңген және де сол әнді тыңдап өскен адаммын. Менің әкем Насымханов Ораз, жаңа айттым ғой, ол кісі Ашлыков деген баянистердің ұстазы бар. Сол кісі де бітіріп осы Нартай Бекежанов атындағы театрында әртіс болып жұмыс істеген. Роза Тәжібайқызы біздің ауылға келгенде, Сырын еліне келгенде концерт беруге келеді. Сол кезде өзіне баянист іздейді. Баянист іздегенде біздің таңдау менің әкеме түседі. Себебі біздің апамыздың орындайтын әндерін анау-мынау баянист сүйемелдей алмайды, себебі оның түрлі вариациялары бар. Сосын әрбір әнді тональность дейді ғой, тональностьте апамның тональностьін өзгерген сайын ол сол тональностьті мына құлақпенен естіп бірден сүйемелдеп кету керек. Міне сондай менің әкем Роза Тәжібайқызын бүткіл осы біздің Сыр елінің 9 ауданы бар емес па, 7 ауданы ма, соның барлығында сүйемелдеп шыққан кісі. Мен соныменен мақтанамын, мен сондай адамдардың мен ұрпағымын. Яғни жаңа болғанда жарысқа текке бармадым дейсіз ғой. Текке бармадым. Ал анам мынандай отырыстарда қазір жаңа бұрынғы адамдар ән айтпай ма, ән шырқаған кезде менің анам осы ақмаңдайлым, ақсұңқарым деген әндерді жиі айтатын. Сондықтан ол менің жаныма жақын. Оның бәрін мені түнде ұйқыдан тұрғызып жіберсе, мен ол әнді жатқа айтатын адамның бірімін. Негізі бұл байқаудың мақсаты Роза Тәжібайқызының әндерін насихаттау болады. Ол кісі анау-мынау әнді айтқан жоқ, ол кісінің репертуарына қарайтын болсақ, репертуарында кілең былайша айтқанда қиын әндер ғой. Қиын әндер орындауға қиын. Және де баянистерге анау-мынау жаңа айттым ғой, анау-мынау баянист оны орындамайды. Мына барлық аудандардан бұл сайысқа Жаңақорғанда өткен сайыста 9 талапкер болды. Әншілер, ардагерлер бәрі де. Ең үлкені мына Шелден келген апамыз болды, 72 жаста. Енді мен барғанда баянистсіз барыппын. Менің баянистім Роза апамыз сынды. Роза апамыз сынды. Менде сол жерде Жаңақорғанның тумасы Бексұлтан Байкенжиев дейтін керемет ағамыз бар емес па? Ол кісі де өнердің бір шоқтығы биік адамымыз ғой. Соның баласы Абсултан Байкенжиевке өтініш айтып, сол жерде бір 5 минут сахнаның алдында дайындалып шығып, мен осындай
дәрежелі бас жүлдені алдым. Ал қандай ән орындадыңыз? Орындаған әнім Шәмші Қалдаяқовтың «Ақмаңдайлым» деген әнін орындадым. Екінші ән ереженің талабына сай қалғаны болатын, ол да Роза апамыздың репертуарындағы «Сәулемай» деген ән болды. Дәл қазір, осы біздің ұжымның атынан, шығармашылық ұжымның атынан, және біздің көгілдір экранның алдында бізді тамашалап отырған барша көрерменнің атынан сізге қолқа салсақ дейміз. Осы сізді бас жүлдеге апарған осы бір керемет әннен бір үзінді орындап берсеңіз бізге. Дәл қазір жанды дауыста. Мақсат қинайтын болдыңыз ғой. Көк майса алатаудың бөктерінде гүл тердік, жастық шақтың көктемінде. Алдымнан аспанымдай жарқы тәбең қолымды жеткізгендей көптегінге ай. Айналадым ақмаңдайлым, бақыттым балтаңдайлым, жалынды жасты өрінді, ұялыма жан сәулемеде жақсылықты. Ертегеші жадыр ашын аздан еркелеші. Жақсылықтың жоқ сәулем, ертегеші жадыр ашын аздан шы. Еркелеші. Пах шіркін, Ләйлә Оразқызы, енді мынадай керемет әннен соң керемет сұхбат өрбейтіні тағы анық. Енді біз енді барша осы жұрт, әсіресе өнерге жанкүйер жұрт жақсы таниды сізді, өзіңіз өміріңізді өнерге арнаған адамсыз. Енді айтыңызшы, осы бір өнер саласының өзіне бір баурап алатындай қандай құдіреті бар? Мен ойлаймын, өнерлі адам негізі ол таза адам деп ойлаймын. Өнерлі адам, менің ойымша, пайымша, себебі таза адам ешқашан ешкімге қиянат жасамайды, жамандық жасамайды. Сондықтан да мен өзімнің тәрбиелеп жүрген өнерпаз балаларыма осы қасиетті баулаймын. Мәдениетті болады олар. Олар өнерге деген құштар болады. Мен ойлаймын осы. Осыған, енді негізі мәдени қызметкерлердің басты мақсаты ол өнерпаздарды үлкен сахнаға алып келу. Енді оларды жаңағы профессионал дейді, ол профессионалдың қазақшасы қалайды. Маман ғой енді, шебер маман. Ондайды тәрбиелеу емес, басты міндет жаңаға мәдени құндылықтарымызды қастерлей білетін, өнерді жаңаға жақсы көре білетін бір тамаша таза адамды тәрбиелеу біздің басты мақсатымыз деп ойлаймын. Түсінікті. Енді жеткен жетістеріңізді тоқталайықшы. Енді бұны біз сізді бір бағындырған биіктерін айтып мақтансын деген ниетпен айтып отырған жоқпыз. Керісінше сіздің бір өнерге енді толық бір тұлғасымен енген адам қаншалықты биіктерді бағындыра алатын, қаншалықты жетістікке жете алатын біліп, жалпы сіздің өнер жолыңызды қарап, біздің өскелең ұрпақ бой қалыптастырсын, бой түзесін, ой түзесін деген ниетпен айтып отырмын. Енді сіздің осы бір жеткен жетістігіңізге тоқталсақ. Енді мен мәдениет саласында 30 жылдай қызмет жасадым. Соның 30 жылының барлығында десек, мен бала тәрбиелеймін, үйірмені қосымша өзімнің жұмысымнан қосымша үйірме жүргіземін жаңағы. Мен өзім хор дирижер маманы болғандықтан балаларды жаңағы хор үйірмесін жүргіземін, және де вокал үйірмесін жүргіземін. Енді түрлі байқауларға балаларды қатыстық, енді қатыстырдым. Халықаралық байқаулардан, республикалық байқаулардан балаларымыз жүлде алып жүрді. Атап айтсақ, Ақмарал Құланбаева дейтін менің бір шәкіртім жас қанатта дипломат атанды. Астана қаласында өткен
Және де Айгулек атты телевизиялық байқау бар емес па? Сонда баш жүлдесін алған Ғанис Ражадин деген баланы айтқым келеді. Тағы да Бозторғай квартеті жүлделі орынға ие болған осы сыр елінен барып, осындай балаларменен өзімді мақтан тұтам. Ғанис Ражадин деген баланы мына біздің сыр елінен шыққан жұлдызымыз бар емес па? Ғалымжан Молданазар деген. Осы қараөзекке біз концертімізбен барғанда Ғалымжан өгізде сол қараөзекте тұрады. Ауылдан шыққан бала ғой, біздің ауылдан шыққан бала, сол бала келіп, Ләйлә апай, осы біз сізге барып, жаңағы мен бір інім бар еді, сізге барып негізі бір әндерімді көрсетсем екен деген бір өзінің бір ойменен бөлісті. Сол кезде өзінің жаңа апасының баласы бар Ғани деген, Сыражаден жаңа айттым ғой, екінші класс оқитын баланы жетектеп алып келді. Міне осындай жаңағы жетістіктерге жеттік. Қазір Ғалымжанның жанында өзінің тағы да бір інісі бар, Әли Сыражаден деген, ол да менің шәкіртім. Оған үлкен бір проекті жасап, қазір жаңадан клиптер түсіріп жатыр. Міне осындай балалармен мақтан аламын. Мен осы ретте біздің көрермендерге құлақ қағыс ете кетейінші, бірі білсе бірі білмес. Қадірменді көрермендер, қазіргі таңда сонау мұхиттың ары жағындағы Американың сахнасында ән шырқап жүрген Ғалымжан Молданазар жерлесіміз, әнші, біздің Ләйлә апайымыздың шәкірті. Енді қазіргі тәрбиелеп жатқан шәкірттеріңіздің арасында осындай Ғалымжан Молданазар сынды бір жұлдызды шәкірттеріңіз бар ма? Енді шәкірті деп енді айта алмаймын. Неге дейсіз бе? Себебі мен оған бағдар беріп жіберген адаммын деп ойлаймын. Сіз маған, Ләйлә апай, енді өлең айтып, былай айтсам қалай еді, былай айтсам қайда деп келгені рас. Ал Алматыға барып, жаңағы Алматыға барыңыз, сіз сол жаққа барып, ол кісі музыкальный колледжге түсем деген, осы жақта Алматы құласаң нардан құла, Алматыға барып оқуға түс деп біз сол кісіге бағдар бердік, Ғалымжанға сендік. Оның өнеріне, оның потенциалына сендік, ол өзі өлең жазатын, өзі сондай бір кереметті, дарынды жігітті ғой, соған бағдар беріп жіберген адаммын. Қазір осы сіз берген бағыттың арқасында қазір Қазақстанда бір әннің бір ерекше стилін әкеліп, Қазақстанға сол бағытта ән шырқап. Ешкімге ұқсамайтын, даратылға ғой. Стил өзгеше ғой ол әншінің. Өзгеше. Қазіргі таңда да осы қаламыздағы Мәдина Ералиева атындағы мәдениет үйінде әдіскерлік қызмет атқарып жатырсыз. Демек, бұл сіздің әлі де болсын шәкірт тәрбиелеуде үлкен жұмысы атқарып жатқаныңыздың дәлелі. Қазіргі таңда бір шәкірттеріңіз қаншалықты көп? Енді хор үрмесінде 20 балам бар. Тағы да Бегімай өнер орталығы бар, сонда да жұмыс істеймін мен. Шәкірттерім көп, бір 50 шақты шәкіртім бар деп айта аламын. Енді бұл шәкірттің жайы бір бөлек қой. Енді мәдениет үйіне келген, әнші болам деп тұрған балалар бар. Ал енді әсіресе біздің тұрақты көрермендерімізді жақсы біледі. Біздің арнамызда, төл арнамызда Бал Бала атты үлкен жоба болды. Енді 15 жылдан бері өзіңіз осы бір Бал Бала бағдарламасының басты қасында сіз ұйымдастырып жүрсіз. Жоба жетекшісі. Жоба жетекшісі. Биыл тіпті мерейтой ғой, қателеспесем. 15 жылдық мерейтой болады. Сіздердің осы телеарнаңызды пайдалана отыра бір ақпарат беріп жіберсем болатын шығар. Әрине. Иә. Қазан айының 21-інде біз балалар шығармашылығына арналған Балбала байқауының бүлдіршіндер арасындағы 15 жылдық мерейтой болады. Оны біз Нартай Бекежанов атындағы театрда қоямыз деген жоспарымыз бар. Осы 15 жыл бойы осы кішкентай бүлдіршіндердің өнерін жаңағы насихаттауға көмектесіп жүрген, мұрындық болған, 15 жыл бойы біздерге демеушілік жасаған осы Қазақстан Қызылорда телеарнасына, Жағыпар Аманжолына, өзіне және де оның ұжымына, өзімнің атынан және де қалалық мәдениет және тілдер дамыту бөлімінің бөліміне қарасты бүткіл ұжымның атынан өзімнің рахметімді білдіргім келеді. Енді бұл Балбала жобасына келетін болсақ, Балбала жобасы 2008 жылы
бастау алған болатын. Ол кезде кішкентай мына балабақшаның бүлдіршіндер менен жұмыс істеуге ешкімнің жүрегі де бармайтын. Кішкентай жаңа енді сөйлеп жүрген 4-5 жасар балаларды сахнаға шығару деген керек десеңіз, сахнаға шыққанда 60-қа келген біздер шатасып атамыз. Сахнаның кейін сахнаға шығу деген оңай шаруа емес. Балаларға өлең айттыру, оларға жаңағы көрініс қойдырып, жаңа кәдімгідей сахнада өнер көрсету, міне соның барлығын біз мына балабақшаның тәрбиешілерімен бірге, балабақшаның музыканттарымен бірге 15 жыл бойы жұмыс жасап, соларды сахнаға болып бауладық. Енді қазіргі таңда біздің қаламыздың кез келген жаңағы балабақшасында жаңа тәрбиешілерімен музыканттары үлкен сахнаға балаларды шығарып атыр. Осы балбала жобасының арқасында деп ойлаймын. Осы балбала жобасына қатысқан балалар керек десеңіз жұлдыз да болып атыр. Кішкентай көрімдердің арасында танымал. Сондай ақ баршаға белгілі, сіздің шәкірт тәрбиелеу стиліңізде бір қатып қалған догма жоқ. Яғни сіз бір жаңашылдықты сүйетін жан ретінде танысыз. Енді бір жетістігіңіздің сыры неде? Жетістігіміздің сыры былай дейді ғой, заманмен бірге шагать в ногу со временем дейді. Заманмен бірге заманауи әндерді өзіміздің репертуарымызға қосқым келеді. Содан кейін жергілікті композиторларымыз бар емес пе? Бізбен бірге жұмыс істейтін Жарылқасын Оразғұлов, Ұлықбек Бекұзақұлы деген біздің жұмыста керемет жаңағы жігіттер бар. Солардың әндерін Сәбит Ұлықпанұлы, Рамазан Тайманов деген ағамыз бар, Талғат Нағашыбаев, Сәкен Шынов деген жігіттердің балаларға арналған әндері бар. Міне соларды айтамыз, репертуарымызға қосамыз. Және де мына Жарылқасын Оразғұлов жаңа стильде әдемі аранжировкамен жазады. Міне соның әндерін алып балаларды үйреткенді жақсы көремін. Міне осындай. Содан кейін айтады ғой, маған келген баланың, мен жаңа біреусінің слухы жоқ, немесе дауысы жоқ деп мен қайтармаймын. Мен өзім жаңа айттым ғой, Мадина Ералиева атындағы мәдениет үйі, өзі Титовта шет аймақта орналасқан мәдениет үйі, сол жаққа келген әрбір баланы ол үшін маған ол дарынды, ол талантты, соның талантын, дарындылығын ашу ол менің өзімнің жұмысым деп білемін. Оған дауыс қоямын, жаңағы естімейтсе соны естіртуге жұмыс жасаймын деген секілді ғой. Ал енді байқауларға әрине дарынды балаларды алып барамыз. Түсінікті. Енді Ләйла ханым, енді сұхбат барысында, енді біздің де сұхбатта бір қатып қалған догма болған жоқ деп ойлаймын. Өйткені бір еркін форматта, ең басы бүкпесіз, ашық әңгімелер айтылды. Енді сізге де жалпы өнерге келетін болсақ, сағатта әңгіме айтуға болады, дегенмен де бізге тікелей эфирде жұмыс жасап жатқандықтан уақытпен санасуымыз шарт. Сондықтан студиямызға келіп осындай әсерлі әңгіме айтқаныңызға алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға береке берсін дейміз. Ең бастысы халықтың атын шығарар, елдің атын шығарар шәкірттеріңіз көп болсын. Өнеріңізге табыс тілеймін. Рахмет, Мақсат. Сағындырмай келмейсің бе, сағынышыңнан арылып.
Әсеменнің әуезімен тікелей эфирге қайта оралдық көрермен. Саналы күндерден кейін жайдары жазды да артқа тастап, күзге қадам басамыз. Әсілінде далада жаз дегенімізбен соңғы күндері күн күрт суытып, кейде аптап ыстық болып, ауа райы сан құбылып тұр. Қызығы мұндай құбылысты бұрнағы бабаларымыз ешқандай дамыған технологияның көмегін сақ болжаған екен. Халқымыз табиғат тылсымын ерте заманнан түсініп, оны өзінің тұрмыс тіршілігіне арқау еткен. Көшпенділердің табиғатпен тілдесуі, айсыз түнде жұлдыздарға қарап жол табуы, қанатты құс, жан-жануар, құрт құмырсқаның қамына қарап, ауа райын күні бұрын болжауы сөзіміздің дәлелі болса керек. Жылдың әр айы мен 90-ында болатын ауа райы табиғат өзгерістері мен құбылыстарын дала халқы әркез назарында ұстап, оған баға берген. Жылдың 12 айындағы табиғат құбылысына байланысты халықты қағидаларға қалыптасқан болжамдары көктемнен, яғни наурыз айынан басталады. Өліара, 2 айдың арасы. Осы арқылы алдағы айға болжам жасалады. Өліара кезеңінде жауын шашын болса, жаңа ай жауынды шашынды болады деп болжаған. Амал. Жыл 12 айда айналып, соғып тұратын ыстық пен суықты, қар мен жаңбырды, жел мен боранды халық бір сөзбен амал деп атаған. Яғни, жылдың әр мезгіліндегі табиғат құбылыстарының өткінші әрі тосын, аз уақытта болып өтетін өзгерісі мен көрінісін оның бірнеше түрлерін айтқан. Ал қазақ ұғымында 7 амал бар. Олар: күннің тоқырауы, қарашаның қайтуы, үркердің батуы, мұздың қатуы, киіктің матауы, қыс 90, ай тоғамы, құс қанаты. Наурыз айының соңғы күндерінде жыл құстары да ұшып келе бастайды. Құстардың келуімен қар аралас жаңбыр жауып, жел тұрады. Мұны ел құс қанаты деп атап, амалға жатқызған. Ала сапран. Көктемде, наурыз айында, кезе сәуір айында қар күрт еріп, жер лай болып, шаруашылыққа қиын күндер туады. Осындай жайсыз, қолайсыз мерзімді аласапран деп атайды. Бесқонақ, наурыз айының 17-сі мен 21-і күндері аралығында болатын жауынды шашынды күндер. Бұл жыл сайын қайталанып отыратын суық әрі жайсыз кезең. Бағзы бабаларымыз бесқонақтан қатты сақтанған деседі. Қызыр қамшысы. Сәуір айының орта кезінен бастап найзағай ойнайды, жаңбыр жауады, жер бусанады. Оңтүстікте жаздың жайлы күндері басталады. Осы сәттердегі найзағайдың жарқылын халық қыздырдың қамшысы шыртылдады. Қыс кетті деп есептеген. Тобылғы жарған. Сәуірдің соңғы күндерінде 2-3 күнге созылатын суық жел соғады. Бұл тобылғы бүршік жарды, яғни өсімдіктер тамыр жайды, алғашқы көк шыға бастады деген сөз. Қызыл жұмыртқа. Мамыр айының алғашқы 10 күндігінде дала құстары балапанын шығара бастайды. Халық тілінде қызыл жұмыртқа деп аталатын бұл кезеңде 1-2 күнге созылатын суық болады. Құралайдың салқыны. Мамыр айының аяғында болатын суық жел. Осы желге қарсы киік өз баласын аяқтандырып жүгіртеді. Киік қанша көп болса да, олар 2-3 күн ішінде түгелдей төлдеп болады. Киіктің тағы бір ерекше қасиеті оның аналығы кез келген құралайды емізіп бауырына ала береді. Киік құралайының далада жетім, жалғыз қалмауы осыдан. Үркердің батуы. Маусым айының басында үркердің мүлде көрінбей кетуі, кейде мұны үркердің жерге түсуі дейді. Осыдан кейін 40 күн шілде басталады, дана халқымыз үркер жерге түспей, жер қызбайды деп есептеген. 40 күн шілде. Маусым шілде айында 40 күнге созылатын ыстық. Осы аптап ыстыққа байланысты халық арасында 40 күн шілде деп аталатын күнтізбелік атау пайда болған. Үркердің толғағы. Мал жанға жайлы кезең шілде айының орта кезінде басталады. Бұл кезде жер құрғап, шөп буыны қатып, сарғая бастайды. Таразының тууы. Тамыз айының ортасында ауа райы салқын тартып, қою бұлт пайда болып, алғашқы күз нышаны біліне бастайды. Таразы туса, таң суыр деген мәтел осындайдан шыққан. Сүмбіленің тууы. Сүмбіле туса, су суыр дейді халық қағидасы. Бұл қыркүйектің соңғы 10 күндігінде байқалатын күз келеді. Яғни күн суытып, жауын басталады деген дабыл болған екен. Расында тілсіз табиғаттың тамашасын түйсіне білген бабаларымыздың даналығы қайда жатыр десеңізші. Ал қазір біз қонақжай төрімізге келіп, жайғасқан мейманымызбен алдағы уақыттарға арналған күн райы болжамы жайында кеңінен әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгін бізде қонақта Қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорны Қызылорда облысы бойынша филиалының инженер-синоптигі Мағжан Сәдуақасов қонақта. Студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді жоғарыда айтып өттік қой, жалпы бабаларымыз бұрыннан білген болжаған ауа райын қазір енді дамыған технология бар, әп-сәтте бақылауға болады. Енді сіз өзіңіз маман ретіндегі
алдағы күндерге арнаған ауа райы болжамын таныстырып өтсеңіз. Осы тамыз айының аяғына келетін болсақ, алдағы уақытта жауын-шашын күтілмейді облыста. Ал ауа температурасы түнде 13-18 градус жылы болады. Ал күндізгі ауа температурасы 28-33 градус жылыдан айдың аяғына қарай 32-37 градус жылыға қарай жылыйды. Ал қыркүйек айына келетін болсақ, қыркүйек айында ауаның орташа температурасы плюс 19, плюс 21 градус болады деп күтілуде. Ол, яғни, нормадан 1 градус жоғары болады деп күтілуде. Нормасы 18-20 градус жылы. Түнгі ауа температурасы... Күн жылы болады ғой демек? Иә, салыстырмалы алғанда, 42 көп жылдық данныйларға қарағанда жылы болады деп күтілуде. Нақтырақ тоқталатын болсақ, 42 айында түнгі ауа температурасы 8-13, облыстың оңтүстігінде 16 градус жылыдан 15-20 градус аралығында ауытқымалы болып тұрады. Яғни, бір жылып сол температура аралығында бір суып тұрады. Ал күндізгі ауа температурасы 25-30, облыстың оңтүстігінде 33 градус жылыдан 30-35, облыстың оңтүстігінде 39 градус жылы аралығында ауытқымалы болады. Ал 42 айының аяғына қарай түнгі ауа температурасы 4-9 градус жылыға, ал күндізгі ауа температурасы 20-25 жылға төмендейді. Түсінікті. Енді шыны керек, соңғы уақыттарда Сыр елінің климаты бір үлкен өзгеріске ұшырағанда. Өйткені бұрын соңды осы тамыз айында, 42 айында бұндай тіпті енді қазіргі қоңыр салқын болып тұр ғой далада, бұндай салқын болмайтын, аптап ыстық болып тұратын керісінше бұндай кездерде. Сондай ақ жаз кездері көп аса бір төбені бір бұлт торлайтын жағдайлар өте көп кездеспейтін, сирек болатын. Ал қазіргі соңғы уақыттарда кәдімгі күн бұлт болады, салқын жел соғады, сөйтіп жел соға тұрып күн күрт ысып кетеді. Енді бұл ретте өзіңіз маман ретінде айтып өтсеңіз, жалпы климаттың, ауа райының осы күрт кенет өзгеруіне бір не түрткі? Жалпы негізі климат ол көп жылда бір, яғни 10 жылда немесе 20 жылда немесе 50 жылда бір қайталанып тұрады. Бұндай ауа температуралары біз көп жылдық мәліметтерді қарап отқан кезде бұрында да болған Қызылорда облысы бойынша, яғни сол температуралар кейін қайталанып келіп тұрады. Яғни демек бұл өзіне тән жыл бір цикл бойынша ауысып тұратын кезең ғой демек. Иә, өзіне тән кезең, просто біз жай айтқанда көп жылдық мәліметтермен есептеген кезде кейбір жылдары салыстырмалы кейбір айлар жылы болады, кейбір айлар салыстырмалы түрде салқында болады. Бірақ негізі қайталанып тұрады. Енді соңғы жылдармен салыстырғанда қаншалықты өзгеріске ұшыраған? Енді соңғы жылдармен салыстырғанда мысалы 20-21 жылдары жылырақ болатын негізі шамалы 1-2 градусқа. Қазір шамалы 1-2 градусқа өзгерістер бар. Түсінікті. Соңғы кездері, соңғы күндері осы бұқаралық ақпарат құралдарында болсын, арнайы бір ақпараттық сайттарда болсын, тіпті әлеуметтік желілерде бір көптеп дабыл қағып кетті. Енді жаңа орайдың байланысты ескерту, алдын алу деген секілді, бір жел болады деген секілді. Енді осыған тоқтап өтіңіз, соңғы біздің көрермендер не ескеру керек осы соңғы 2-3 күнде? Енді жел деген өзі облысымызға тән құбылыс қой, екі күннің бірінде болып тұратын құбылыс. Желге дабылды ескертулер беріліп тұрады бізде. Жалпы ай бойынша бізде ең көп күтілетіні осы жел мен шаңды дауыл құбылысы. 15-20 көбінесе Қармақшы ауданына қарай жел 25-28 метр секундқа дейін ұйтқуы күтіледі көбіне. Және де қазір қауіпті құбылыстарының ішінде сол осы мезгілге тән тек жел шаңды дауыл ғана, және анда-санда найзағай болуы мүмкін. Бірақ салыстырмалы түрде басқа кезеңдерге алғанда қауіпті құбылыстар ондай қауіпті емес. Өйткені қазір тұман, көктайғақ, 45 градус қатты ыстықтар жоқ қазір. Ал жаңбыр ше, енді қазір бізде шаңнан шаршаған жұрт көбінесе жаңбыр күтеді, ал дәл қазіргі сәтте енді егінге орақ түсіп жатыр ғой. Бұл енді таяқтың екі ұшы бар демекші, кез келген мәселені екі жақты қарау керек. Бірі енді бір шаң басылсын, жаңбыр жаусын деп жатады көпшілік осы тұрғындар. Ал біздің жаңағы егістіктегі диқандарымыз болса, жаңбыр жаумай тұра тұрса екен, егінді жинап алсақ екен аман есен деген секілді. Жаңбыр бола ма алдағы уақытта? Жалпы алдағы уақытта жауын шашын жақын арада күтілмейді. 42 айының ауа райы болжамы бойынша жауын шашын сол 3-10 күндіктің басында және ортасында күтіледі. Өткінші жаңбыр, найзағай.
Жалпы күз бойынша ауа райы болжамын айтатын болсақ, сол 42-те нормадан 1 градусқа жоғары болады деп күтіледі деп айттық қой. Ал қазан айында орташа ауа температурасы сол мөлшер шамасында болады деп күтіледі. Мөлшері 9-11 градус жылы. Ал жауын-шашын мөлшері мөлшерден аз болады деп күтілуде. Яғни 42 қазан айларында жауын-шашын аз болады. Ал 42 айында ауаның температурасы мөлшерден 1 градусқа жоғары болады деп күтілуде. Мөлшері минус 1, плюс 3 градус. Ал жауын-шашын керісінше қараша айында 42 мен қазан айына қарағанда молырақ жауады деп күтілуде. Яғни мөлшер шамасында болады деп күтілуде. Мөлшері 12-19 миллиметр. Түсінікті. Сонда дәл қазіргі осы бір сәтке тән, осы бір кезеңге тән циклондар бар ма арнайы? Дәл осы бір күзге болатын деген секілді. Енді циклон мен антициклондар жыл мезгіліне қарап бөлінбейді. Жалпы циклондар жалпы циклон болған кезде негізі жауын-шашын болады, бұлт торлайды, жел көп болады. Ал антициклон кезінде осындай тұрақты, желсіз, бұлтсыз, жауын-шашынсыз ауа райы болады. Негізі біздің Қызылорда облысына көбіне осындай антициклондық ауа райы тән. Енді циклонға бізде өзіңіз айтып отырғандай төбені бұлт торлайды деп отырсыз, найзағай болады, жел болады деген жаңбыр екен ғой деп отырған. Түсінікті. Ал енді алдағы уақыттағы күн райының тосын сыйларына байланысты бізді тамашалап отырған көрермендерге айтарыңыз болса мархабат. Дәл қазір камера сізге жұмыс жасап тұр. Алдағы уақытта ешқандай өзгеше ерекше метеорологиялық құбылыстар күтілмейді. Сол Қызылорда облысына тән жел және шаңды дауыл жиі күтіледі. Және сол 42 айының аяқ жағына қарай өткінші жаңбыр найзағай болуы мүмкін. Және де сол тұман сияқты құбылыстар күз айының ортасынан бастап, яғни қазан айынан бастап күтіледі. Түсінікті. Енді Мағжан мырза студиямызға келіп, халыққа керекті мағлұматтарын бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ал қадірменді көрермендер, хабар соңында әдеттегідей назарларыңызға қызық дерек ұсынамыз. Бұл жолы атаңызға айналған автомобиль саласында тарихында алтын әріптермен жазылған Rolls-Royce туралы ақпарат ұсынамыз. Қабылдаңыздар. Rolls-Royce автомобиль саласында аңызға айналған компания. Оның әу бастағы мақсаты сапалы өнім. Сондықтан әрбір көлікті шығару барысында кемшіліктің болмауына және жетілдіріп отыруға баса назар аударды. Мұны мына жағдаймен салыстыруға болады. Мәселен, КСРО машина жасау индустриясы сапаға көңіл бөлгенмен оны дамыту жағына кемшін қарады. Бір ғана Ладан алайық. 30-40 жыл бойы алғашқы қалпынан өзгертілмей шықты. Оның адамға жайлылығы түргелбеті жетілдірілмеді. Біз айтып отырған компанияның негізін Чарльз Стюарт Роллс пен Генри Ройс Фредерик дейтін атаңызға айналған ағылшын инженер өнертапқыштары қалаған. Фредерик Ройс кедей диірменшінің ұлы. Ол ақша табу үшін газет тасудан бастап теміржолда ауыр жұмыстар істеген. Бертін келе бозбала бос уақытында шетел тілі мен электрді қолдану туралы ғылыми кітаптарды оқи бастайды. Сөйтіп кітап оқу оның өнертапқыштыққа деген қызығушылығын арттырды. Бала Ройс инженер болуды армандамаса да, ізденісінің арқасында көп тәжірибе жинай бастады. Оның электротехникамен байланысты алғашқы жұмысы Максим Хайрем фирмасынан басталыпты. 1903 жылы күтпеген жерден Ройс француз автомобилі Декавильге ие болады. Осы кезде ол машинаның көптеген жұмыс жасалмаған жерлері мен құрылымындағы қиындықтарына кездеседі. Бұл Ройстың өміріндегі шешуші сәттердің бірі еді, және ол осы кезде өз автокөлігін шығаруды ойлайды. Сөйтіп Фредерик өзінің досымен бірігіп Манчестерде FH Ройс & Co фирмасын құрады. Және 1904 жылы ол өндіріске өзінің алғашқы автомобилін шығарады. Оның туынсы Декавильден асып түсіп, бұл туралы газеттерде жақсы пікірлер жазыла бастады. Машинаның құны 395 фунт стерлинг құрайды. Ал Чарльз Роллс ауқатты отбасында дүниеге келіп, сапалы білім, саналы тәрбие алып, еш нәрседен мұқтаждық көрмей өскен. Роллстың алғашқы автомобилі Peugeot Phaeton болды. Сонымен бірге ол машина жарысына қатысып рекорд орнатқан. 1902 жылы ол автомобиль сату үшін CS Rolls & Co компаниясын ашады. Ісі алға басып, компанияның құрылғанына аз ғана уақыт болса да, дистрибьютерлік желі құрылып, бүкіл Англияға танылады. Бірақ Роллстың арманы тарихта қалатындай өз автомобилін шығару еді. Ол үшін кәсіпті қайтадан нөлден бастамай-ақ, көп қаржы шығармау үшін мүмкіндігі жоғары фирмамен келісім жасау керек болады. Сол себепті ол FH Ройс & Co фирмасымен бірігеді. Міне, осылай 1904 жылы Фредерик Ройс пен Чарльз Роллс бір-бірімен тығыз қарым-қатынас орнатып, жылдың соңында біріккен Rolls-Royce компаниясын құрады. Екі өнертапқыштың тандеміне шыққан алғашқы автомобильдер сатылымда жақсы табыс алып келеді. Шындығында бұл көліктер керемет еді.
екі кәсіпкер бір-бірін толықтырып тұрды. Ройс автомобиль жасай білсе, Росс оларды қалай сату керектігін меңгерген. Ұлыбританияны мойындатқан көліктер 1906 жылы ақшын арығына шығады. Америка ағылшындықтарда үлкен құлшыныспен қарсы алды және компанияның сатылымы да бірден көтеріле кетті. Сонымен қатар Америкада Чарльз Росс ағайынды Райттармен танысып, авиацияны зерттей бастайды. Соның арқасында компания авиамоторларды шығару ісін қолға алады. Бірақ Ройс 1913 жылы 33 жасында, 1933 жылы Чарльз Росста қайтыс болады. Өнертапқыштар қалыптастырған бренд бүкіл әлемді тәнті етті. Rolls-Royce автомобильдері ауқаттылар ғана тізгіндейтін тұлпар ретінде танылады, өйткені оның сапасы да, бағасы да жоғары болды. Бұл күндері компания бұрынғыдай бай емес. 2003 жылы Rolls-Royce маркасы неміс компаниясы BMW-ның еншісіне өтті. Ал бұл компанияның танымалдылығы өте жоғары, сондықтан оған қосылған кез келген компанияның жайы көлге құйған бұлақтай болып қалады. Ендеше неге брендтің аты сақталмағаны түсінікті. Бірақ оны бір жола құрды деп айтуға келмес. Десе де, Rolls-Royce-тің дәрежесі бұрынғыдай биік емес. Қазақ, жыланды жеті кезсең де кесірткедей әлі қалады дейді емес пе? Rolls-Royce көлігін анау айтқандай ағылшындар елінде емес, кейде өзіміздің Қызылорда көшелерінен де көріп қалатынымыз рас. Бұл ғылымды да, кәсіпті де сүйікті ісінен алдыра білген еңбеккеш екі ағылшын азаматтың көлік өндірісі ғана емес, адамзаттың даму тарихына қалдырған ізі. Қадірмен көрермен, бағдарламамыздың сейсенбідегі шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Ертең дәл осы уақытта төл арнаның тікелей эфирінде өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Көріскенше күн жақсы, аман болайық, бар болайық. Бұл сенің самалдан айтқызған, тілемің бе мен үшін айтылған, бәрі сенің сан түрлі құбылған, тағым бейнен.